Өмірде қайырымды жандар өте көп. Сол мейірімді жүректердің арқасында қаншама жан арманына қол жеткізді. Бағдарлама аясында да талай отбасының үзілген үміті қайта маздап, бақыттан балбұл жанған сәттеріне куә болдық. Бірде бір рет көрмеген жанға қуаныш сыйлау шынында да ерекше сезім екен. Бүгінде жобамызға алғаш рет қадам басқалы тұрған пациенттерімізбен жүздесеміз. Көңілде толқу бар, себебі бұл күнді олар да біз де асыға күттік. Қанат пен Мөлдір арнай Шымкенттен бүгін келді. Енді мен де қатты уайымдап тұрмын, себебі бұл кісілер ұзақ күткен, екеуінде де бұл екінші отбасы екен. Қазір жақынырақ танысайық, иә? Жақсы. Қалдарыңыз қалай? Есім Қанат болады, оңтүстік Қазақстан облысы Шымкентте тұрамын. Қаласында, иә? Қалада. Жүргізуші жұмыс жасаймын. Қай жерде? Өзіміз, жеке. Өзіңіз. Иә. Жасыңыз қазір? 37. 37-де. Қанша жыл болды бірге сіздер? 6 жыл. Уже 7-ші жылға аяқ басып отыр. Қалай таныстыңыздар? Подружкамыз арқылы. Сіз өзіңіз де біз туралы, біздің жасап жатқан осындай игі істеріміз туралы құрбыларыңыз арқылы естіп, білепсіз. Осы уақытқа дейін дәрігерлерге көрінді, бізге квота вообще болмайды деді да, мүмкіндік жоқ. Басынан айтты ма, бірден квота берілмейді деді ма? Берілмейді деді, иә, диагнозға қарай берілмейді деді. Сонымен енді жан жақ қарайсың ғой, парақшаларыңызды көріп, сол бір құрбым себепші болды негізі. Аты кім? Гүлжамал деген. Гүлжамал? Алматы. Саған көп рахмет. Алматылық қыз. Қанша рет жаздыңыз құпиямызды? Сізге ма, мен 5-6 ай өтер еді. 5-6 рет жазам, еще сұраймын, мен өтті ма деп. Ол кісі айтады, бізге білін айтпайды ондайды, өтетін болсаңыз өзіңізге прямо звондайды деді. Дәрігерлер звондайды деді, онда болды ғой, мен өтпеген ғой, қанша уақыт өтті дедім да. Күйеуіңіз біле ма сіздің жазып жүргеніңізді? Білеміз. Айтты ма сізге? Иә, айтты. Өткен жолы бізге келген бір пациент күйеуіме айтпай жазып жүргенмін дейді, соңында айтқан кезде не істеп жүрсің деп ол кісі таң қалды дейді. Жоқ, барлығы екеуі ара болып жатқан нәрсе. Айтты, кішкене күтейік дедім, өтесің дедім. Кішкене күтейік деді, мен ақшамызды жинай, енді болмайды ғой, мүмкіндік жоқ қой деп. Енді білесіздер ғой, туыс туған бәрі енді көмектесе бермейді. Әрине, өзінің отбасы бар деген сияқты, бізден де проблемасы бар басқа. Анализдерінің өзі қымбат, мынандай болғаннан кейін қайтып қайтамыз, уже ары қарай дайын тұру керек деп бізге айтты ғой, мынандай ақша керек деген кезде, мынандай ақша керек. Үш рет бардық қой. Үш рет барып қайттыңыздар. Бірақ барып қайтып жүрміз да, енді білмеймін, осы алла сәтін салып. Осы жолы қайтпайсыздар енді. Қуанышты жаңалық болмай, қайтпайсыздар. Құдай бізге қоя тұр деп жатқан шығар. Кейде енді Құдайдан тілеп, неғыламыз ғой, бізге назарымызды аударыңыз деп ше жаңағы. Сол осы күнге әкеліп тұрған шығар деп ойлаймын. Сіздерге ақпарат ретінде айта кетейін, бізде кейбір пациенттеріміз мысалы ақпан айынан бері жүр. Ислам Дәуренұлында сондай бір екі пациентіміз бар, ол қыздардың жағдайымен бүкіл ел біліп отыр, ел дұға жасап отырады ол қыздарымызға. Сондықтан шыдаймыз ғой соңына дейін. Иә, шыдаймыз. Күресеміз ғой. Бала үшін бәріне де барамын деймін. Иә. Ең бастысы орталарыңыздағы махаббат. Бір жылы сөзіңізді айтыңызшы Қанат мырза келіншегіңізге. Қазір оған қатты қолдау керек. Кейін айтсам бола ма, толықтым. Жылы сөзді қайта мен айтайыншы күйеуіме. Айт. Мені қолдап келіп отқанына, осыншама менің жыл қасымда жүргеніне мен мың алғыс күйеуімнің отбасына да, күйеуіме де. Сәттілік тілеймін сіздерге. Рахмет. Уайымдамаңыз енді. Алладан тілейміз, тырысамыз, барлық әрекет жасаймыз. Рахмет. Жақсы, жүріңіздер. Жақсы, жүріңіздер. Біздің сәбилі бола алмай жүргенімізге 6 жыл. Олар ол жыл біреуге аз, біреуге көп деген сияқты өзімнің қиындықтарым айтып жеткізу мүмкін емес. Талай ұйықтамаған түндерім болды, көзім жастан құрғамаған түндерім болды шынын айтқанда. Мен жолмен жүріп жүрген әйелдер ғана түсінеді деп ойлаймын шынымды айтсам. Өткенде хабарласқанда күтпеген болуым керек. Алдын ала қанша рет звондадық, алмадың? Бөтен номерде сәлеметсіз бе деп жазылғанда, енді сәлеметсіз бе дегенде основной нелер болады ғой? Курстар. Қандай курстарға жазылып жүрсіз? Тігін курстары, одан кейін жаңағы көп курстарға жазыла беремін мен, сондай торт деген сияқты.
торт пісіре аласың, тіге аласың. Солай ма? И ән айта аламын. Ән айта аласың? Оо! Бір ән сұрайыншы сенен. Басты арманым ән айту еді. Шын ба? Бірақ караокемен айтсам күшті болатын еді. Караокемен айтамыз бір күні караокеге. Мына жерде қаспалау жақында дірілдеймін да. Даусың дірілдеп қалады. Дірілдеп қалады, тем более сіздің қасыңызда. Қойшы енді, мен суперстар емес қой. Сонда да. О, Алмас ағай, қалыңыз қалай, жағдайыңыз қалай. Өте қуаныштымын сізді көргеніме. Мен де қуаныштымын. Міне Шымкенттен келген пациентіміз. Осы клиниканың бас дәрігері Алмас Құрманғалиұлы. Қаншама кісілер бұл кісіге түсе алмайды, дүние жүзінен келеді. Осы кісінің қабылдауында болған. Бірақ бір қуанышты жаңалықты айтайын, бұл кісі бәрін өзі қадағалайды. Сіз ойламаңыз, мысалы, Ислам Дәуренұлы ғана қарамайды, бұл жерде бәрі коллектив бойынша арасында. Командалық жұмыс деп айтамыз бұл. Жанашырыңыз көп болған сайын, ертерек арманыңыздың орындалуына жол ашылады. Сол үшін бәріміз атсалысамыз. Басында біраз қиналдық, түсініспеушіліктер болды. Келіншегім айтты, бағыңды байламай қояйын, екі жаққа қарай кетейік деген. Бірақ мен қолдау білдіріп, сабырлықпен көремін бәріне деп шештім өзім. Затымыз жақсы, көтеруге босануға мүмкіндік бар. Бар ма? Ұрық. Әлі жет. Қазір жүрдейміз. 1-2 мелкі фолликул есть. 1-2 фолликулымыз бар. Соны өсіреді енді. Жалпы үміт бар. Қазір енді кабинетке барып, сізге арнайы бірнеше анализ тапсырасыз, сосын назначение беріп жүреміз, анализден кейін жақсы. Осы уақытқа дейін бала асырап аламыз деген ой болды, бірақ біріншіден оны мемлекеттен алу қиын болды бізге. Өйткені біздің өз үйіміз жоқ, жағдайымызға сай келмейді, былай айтқанда. Атак негізі бір бала асырап асам, бір баланы бауырыма бассам, құшақтап жатсам деген армандарым болды, болмады емес. Сіз бүгін енді келіп тұрсыздар Шымкенттен, е? Енді жол қашан жүрсіздер? Сіздерге байланысты айтамыз ғой. Жақсы. Бұлай айтсақ, мысалы, бүгін беріп анализден ертең бастап жинап, сіз өз орын тапсырып, есіңізде ертең түске таман қайда келесіз, жақсы? Мөлдір алсыз анализден кішкен көбірек болады, и соларды барлығын жинап, бірнеше күнге қалу қажет. Жақсы. Соған дайындалып келдім ғой уже бәріне. Жақсы. Бір жыл қалды есеңізде. Құдай қаласа, кішкентайымды қолыма алсам, бауырыма бассам, емренеп өз омырауымнан емсем, менің басты арманым сол. Дүниеге адам, әйел болып табиғатым жаралғаннан кейін басты арман ана болу ғой. Түнде жатқан кезде армандап, көзімді жұмып, армандап ойлап жатам. Тойым өтіп атыр, бесікке салып атыр. Мен бесік жырын айтып ортаға шығып, тербетіп атырмын. Әрбір ананың арманы деп ойлаймын негізінде. Бір тойым бар екеніне сенім. Мөлдірді жаңа прием бітірдік, қарадық. Енді келесі біздің пациенттерімізді қарсы алайық. Ол Қуаныш пен Мақпал. Я, біз қазір Қуаныш пен Мақпалды күтіп отырмыз. Бұл кісілердің де жағдайында айымғы төмен, және де аңсаған сәби квотасын ала алмайды. Көбінесе генетика байланысты, сол айымғы деңгейі төмен. Сондықтан соны ақпараттың бүкіл анализдерін қарап, әріптестерімен барлығын шешімге келдік. Бүкіл толық сүрейі. Жасып бас екен? Ие, өте жас. Қалдарыңыз қалай? Саламатсыздар ма? Сәлеметсіздер ме? Еліңізден. Мөлдір. Есім Ислам Дәуренұлы. Қуаныш. Өте қуаныш. Өте қуаныштымын. Астана тұрсыздар ма? Ләйлә. Қуаныш. Өте қуаныштымын. Саламатсыз ба? Ислам Дәуренұлы. Сіздің дәрігеріңіз. Келіңіздер. Ортаға тұра қойыңыздар. Қанша болды Астанада тұрып жатқандарыңызға? Бір ай. А, бір ай? Енді көшіп келдіңіз бе? Ақтаудан ауысып келдіңіз. Жақында келдім. Сіздің жұмысыңызға байланысты, иә? Жұмысыма байланысты. Қай жерде жұмыс істейсіз? Әскери адам. Жақсы. Әскери адамға камераның алдында сөйлеу бірден ыңғайсыздық туғызып жатқан шығар, мен кешірім сұраймын. Сіз мән бермеңіз. Бұл жігіттер өздері жартылай гинеколог болды осы уақытқа дейін. Өздері сұрап қояды, ана пациент не болды, көтерді ма дегендей. Ал айтыңыз, қандай сезімде тұрсыз? Қысылмаңыз ба болды?
мен уже сол естіген күннен бастап өзім бір қобалжып сондай өзімде как будто бір андай өзіме воображение жасаған дұрыс иә өзімде бұйыртса иә сол түс көріп жүрмін ба деп сияқты болды бұл түс емес иә бірақ қуанып жатырмын күні бойы жылап жүрмін ғой өткенде сол ең бастысы қуаныш қолдайсыз ғой келіншегіңізді анкета толтырған кезде негізі білмейтін бұл маған айтпаған мен содан кейін ғана білдім андай үміттендірмей ақ қояйын сөйдедім хабарласқаннан кейін ғана білдім енді көп неге жүгірдік көп андай емделдік уже үміттендірмей ақ қояйын уже үміттендірмей ақ қояйын деп сөйтіп неттім де өзім көрейін бірінші деп иә түсінемін содан кейін барып уже естіді естіген кезде қандай сезімде болдыңыз кішкене ренжіңкіредіңіз бе неге жаздың ыңғайсыз емес пе түсінбей жүрмін шынымен керек не болып жатқанын да түсінбей жүрмін енді не болып жатқанын мен онда кішкене түсіндірейін сіздердің ем домдарыңыздың барлығы СЛКО бағдарлама яғни барлығы сіздерге тегін болады және де бірден кейде болмай жататын сәтсіз аяқталатын кездер болады екінші рет үшінші ретте біз сіздерге тегін жасатамыз осының барлығын ең бастысы сіздерден ынта жігер ниет күрес соңына дейін күрес сол шыдамдылық керек болады сіздер дайын болсаңыздар біздің дәрігерлер де дайын иә кейде мұндай жағдайда кейбір отбасылар ажырасып кетіп жатады бір біріне шыдай алмай жатады ауыр сөз айтып жатады сіздердің жағдайларыңызда сондай бір кездер болды ма жоқ ондай не болған жоқ менде кішкене не болды андай слабость деген болды менде ең бірінші естіген кезде дұрыс көтере алмайсың саған ЭКО керек деп дәрігерден естіген кезде менде кішкене андай болды да күйеуіме звондап мен көтере алмаймын деп сен басқа біреуді алып сөйте бер деген сондай не болды сол кезде қатты поддержка берді маған жұмыстан соң келіп ондай сөз айтпа дейді ма дұрыс жыламаймыз біз әйелдер сондаймыз енді қуаныш солай жылап қаламыз үйде де өйстіп жылап қала ма ау бізде де өйстіп жылап қала ма үйде де далада да сөйтесің ба жылама біз басында тұрмыз әлі қаншама уақыт бірге боламыз әлі ой неше түрлі секреттерді естимін әлі бәрі жақсы үйлеріңе қонаққа барамыз шілдехана тойға барамыз шақырсаңдар шақырасыңдар ма алып кетпейсіңдер ма шақырамыз әрине кеше қызға әңгіме айттым қандай айта берейін айта берші айта берші қан енді адам болсаң қиялдап кетесің ғой негізінде бастысын емес уже аяғын ойлап кеткенбіз ғой біз и айтып қояды ертең қыз туса ләйлә деп қояйық ұл туса сұлтан деп қояйық сұлтан деген бір бала бар дүниеге келген жаны сол шын мәнінде бар ғой иә ол міндетті нәрсе емес ол өзіңнің енді қалауың ғой әйеліңізді қалай жақсы көресіз қалай еркелетесіз ойбай бұны еркелетсем қазір сіз маған қашып қаласыз екенсіз ғой ай бұзық екен қуаныш бұзық екенсіз құдайға шүкір қалжың қой екенсіз түсініп отырмын қалжыңдап тұрғаныңызды мен бір сұрақты қойғым келіп отыр ер азаматсыз қалдыңыздан өтейін келіншегіңіздің дәрігері ер азамат сіздің қандай да бір түсінігіңізге болмаса бір неңізге принциптеріңізге қарсы емес қой енді ол дәрігердің ер азамат әйел азамат деген жоқ қой дәрігер әрқашан да біреу сондықтан бізге ем болса пайдасы болса ал енді соңына дейін күресеміз осы жерден аяғыңыз ауыр болып шығасыз ғой не болса да құдай қаласа жүріңіздер жүріңіздер ләйлә сұлтанқызына былтыр сол екі рет жаздым ол кісіге оқымады биыл екі рет жаздым төртінші ретінде жазған кезде уже ол кісі оқыды да маған сайтын жіберді маған содан кейін анкетасына қарап анкета толтырып сол жерге бірақ енді өтемін өтпеймін деп ойлаған да жоқпын ол жергеші өйткені бізде үмітіміз аз болды да енді көп в структуре единичный фолликул диаметром 17 миллиметров жалпы жатыр қуысының жағдайы жақсы болып тұр босану көтеруге мүмкіндік бар и әр анабездің ішінде бір бір фолликул бар соңғы рет айымғыңыз қанша болды айымға қанша болды айымға 0.09 деді нөл бүтін 9 болып тұр иә 0.09 иә мұндай жағдайда табиғи жолмен де көтеру мүмкін емес иә мен түсінгенім
Егер медицина жағынан айтсақ, я табиғи жолмен мүмкіндігі өте-өте аз болып тұр. Даже көзінде де жасасақ та, оның мүмкіндігі аздау болып тұр. Бірақ тұрсу керек. Үміт бар. Үміт бар жалпы. Жатырғы қолысы жақсы, эндометрия. Эндометрия жақсы, бәрі нормально. Жақсы. 2018 жылы бізді бір ай ма сондай дайындап кәдімгідей жасады. Бізге бір жағынан андай сенім болған, негізі көтеретін шығармын деген сезім болды да, бірақ бізді салды, жаңағы екеуін салды да. И кете беріңіздер, потом осындай күндері тексересіз деп айтты маған. Потом біз ауылға кетіп қалдық. И шыдай алмай мен қайта тест беремін, немен тексерін. Бірақ ешқандай көтерген де жоқпын, ешқандай ВКЗ деген болған жоқ, ешқандай сезім де болған да жоқ ешқандай. Бірақ жаманындай үміт деген нәрсе бар ғой, сол үзіліп кетті, кәдімгідей үзіліп сүйіп кетті. Қазір біз осындай жағдайға тап келдік, иә. Менің әкем, мысалға, 10 ағайындылар. Шешем 6 ағайындылар. Әйелім Мақпал, ол өзі бір отбасыда 6 ағайынды. Бәріміз үлкен отбасыдан шыққанбыз. Ол біздің генетикаға, бір тұқым қуалаушылыққа жатады деп ойламаймын. Ол қазіргі қоғам, өзіміздің өмір сүру образымыз осыған алып келіп отқан деп ойлаймын. Сол үшін ешкімді кінәлауға болмайды маған. Өзім көп таныстарыммен не істейтін, осындай жағдайға кездеседі ғой, бәрі тек қана әйелдерін ғана емделуге жібереді. Ал оның өзінен де емес екенін ешкім кепіл емес қой. Сол үшін әйелін қолдау ретінде бірінші бірге барып өзі де қаралу керек. Ал қарағандылық пациентіміз Бақытгүлге жоба аясында алғаш рет эмбрион тасымалданды. Жолдасымен дәрісін бәрін уақытылы ішіп, осы екі жақтан дайындалып жүрміз ғой. Сол сәтті осы енді міне бүгін перенос. Сәттілік тілеймін, жақсы болсын деп. Матқының ішінде қалындығы, бала эмбрион салатын жері, жапсатын жері. Сол жерін біз почти 2 аптада дайындадық, Бақытгүл. Все, я готова. Приезжайте, пожалуйста, расслабленно. Сейчас смотрим на экран с левой стороны. Эмбриончик будет набирать. Вы его увидите. Отличный эмбрион. Алды. Енді УЗИ қарап жатырмыз, сәкеле жатыр. Беленьким заблестела питательная среда. Сейчас будет контроль УЗИ. Бақытгүл, бәрі жақсы өтті сізде. Технически қиындық болған жоқ. Спасибо. Сәтті болып кетсін. Сразу көтеріп қойыңдаршы. Енді тез-тез көтеріп тұрсам, қыздарымды тез-тез жібергім келеді учетқа. Біз қатты отбасылар көп қой, балалы болмай жүрген. Соларға айтатын, енді ер азаматтарға айтатын, жолдастарын қолдап, қаралып больницаға осы тіпті болмаған осы экоцентраға жолығып. Оны ұялатын жоқ, ол өзінің отбасы үшін ғой жасалып жатқан. Бала ерлі зайыптының өзіне ғана керек. Сондықтан ерлі зайыпты бірін бірі түсінсе, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Так, Бақытгүл, қалайсыз? Жақсы, шүкір. Бәрі жақсы өтті, уже жаңа сөйлестік. Дәрілер бәрі сол қалыпты қалады. Енді бүгіннен қосымша дюфастон деген таблет қосылады. Бір таблетке 3 мезгіл ішесіз. Опытыңыз бар, білесіз. Дәрілер тоқтатуға болмайды, күнделікте қабылдап жүріп. И ХГЧ-ні маған WhatsApp-қа жібересіз. Жұмыс қатынас болмайды, ауыр көтермейсіз, өзіңізді күтініп жүресіз. Көп уайымдамаңыз, бұйырғаны болады. Тағы 2 эмбрионымыз бізде бар, күтіп жатыр. Иә, білесіз ғой. Иә. Жаным. Все, сәтті болсын. В общем, отлежитесь, как легче станет, нормально, уже кете бересіз. Аха, жақсы. Лечениеміз жақсы болса екен, аяғымыз ауыр болып, 9 ай 10 күннен кейін бір кішкентай сәбиімізді құшағымызға алып отырсақ екен деп Алладан күні-түні соны тілейміз. Қан
Қандай сынақты да сабырмен жеңуге тырысатын аңсаған бүгін екінші ультрадыбыстық зерттеуден өтуге келді. Мне кажется, уже надо на учет. На учет сегодня. Ага. Вы сіздерім бүгін қоштасамыз. Иә, уже учетқа. Учетқа жіберем сіздерді. Так все, уже черты видны. Қырылай жатыр, көрініз ба? Жаңа былай жатыр, енді былай жатыр. Ештеңе мазаламайды ғой, да? Нет, абсолютно. Ходим хорошо. Препараты не отменял, у нас почка, да. Смотрите, как пять пальцев видно, да, показывают. Да. Ага, да. Не стеснительный малыш. Вы ему стесняться не дадите, узнаем, бэрбу пошла. Ну все, будем замерять. Өте керемет, дамылда, бэрлық өте жақсы. Аман есен уақыт мезгіліне жеткізіп, қолдарыңызға дейін сау балауыңыздар. Күрделі кезең дегендерден өттік деп есептеймін, ары қарай күтін жүру керек. Учетқа өз жағыңызда тұрсаңыз болады, себебі қаз алдымызда қыс, жол оңай емес. Эко жолмен көтерген келіншекпен, табиғи жолмен көтерген келіншектің жүктілік кезінде айтарлықта ешқандай айырмашылығы жоқ. Тек қана үлкен айырмашылығы бұл бала өте-өте қалаулы. Круто, поздравляю всех с таким. 61-61. Осындай маңызды сәтте аңсағаның жарын жанынан көріп, біз де қатты қуанып қалдық. Қалай енді сіз өзіңіздің жүрегіңіз? Толқыдыңыз, ойындадыңыз. Прям өте қатты қуанып тұрмын Ансаланға. Вообще, у меня интуитивно было, да, Ансаланда, кого-то ол бірінші ол кететін сияқты болды. Yeah, изначально, почему-то. Еще умер, где Оля Ансаланда, бірінші тез көтереді, тез кетеді. Жас қой дедіңіз. Жас қой дедім, да. Енді андай жағдай болғасын шамалайды. Переживать етіп қалдым. Қазір енді шүкір ғой, жақсы. Иә. Енді ашығын айту керек, осы жерде біз операторларды да бірінші өзіміз кіріп, көзіміз жетпейінше УЗИ-ға кіргізген жоқ, себебі уайымдады. Бірінші сәтсіз аяқталғаннан кейін әрине қорқынышта болды. Қорқып жүрдім шын. Бірнеше күн ойладым, осы пандемия келеді деп айтты ғой телефонмен, бірақ екі үш күн әйтеуір аман есен жақсы болса екен деп, қайталанып қалса жағдай не істеймін деп. Енді аман есен босанғаннан кейін істеміз хабарын. Иә, Павлодар облысы. Ал жастар қалайсыңдар? Жастар жақсыңдар ма? Мен құттықтаған жоқпын ғой сені. Шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Құдайға шүкір. Құдайға шүкір. Қалыңыз қалай тағы да? Рахмет. Керісінше, біз сіздерге гүл сыйлайтын едік. Осы жолы сіздерге гүлдер жатсыздар. Красивый. Рахмет. Рахмет. Спасибо. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Қолдасып тұрған. Молодец. Успокоилась прям. Түсінем енді қолдау. Бірінші күннен бастап Ансаған вообще бір паникасы болмай, бір қаншама қиын жағдай болдық енді өттік, сонда да нормально болды. Нормально. Ешқандай не истерика, паника болған жоқ, нормально жүрді. Менің ойымша ең бірінші ол сіздің қолдауыңыз. Иә, жолдасы да тыныш, өзі де тыныш. Мамасы да келіп кетті бірінші уақытта. Поддержка жақсы болса адам да тыныш жүреді ғой, қанша айтқанмен. Өте қуаныштымын, сізбен сөйлескім ақ келіп тұр, көңіл күйіңізді білгім келіп тұр. Көңіл күйім өте керемет. Сөзбен жеткен алып жеткізе алмаймын. Иә. Ерекше әсерде болып тұрмын. Жаңа УЗИ-ға бірінші рет келгеннен кейін қайда қарарымды білмей отырдым. Кәдімгі адам ғой енді, қиын болып не болып жатыр түсінбей жатырмын. УЗИ солай өтеді, бәрін өзіңіз көзіңізбен көрдіңіз. Ең бастысы қимылдап жыбырлап бір бұзық дүниеге келеді. Ең бақытты жанымды сезінемін өзімді. Бәрінен де жоғары. Ерекше әсерлемін. Уайымдадыңыз ба? Әрине уайымдадым. Енді өздеріңіздің жергілікті жердегі емханаға жібереміз, сол жақта тіркелесіздер. Бұйырса, бізді қалдыртайға шақыруды мүмкіндіңіздер. Алла жазсын. Иә. Бәрі болады. Иә. Кім күтіп отыр? Мамасы күтіп отырған шығар, папасы, мамасы. Уже санап отыр, отпускқа жаналатын. А, иә. Бәрі бағатын шығар да енді. Ол қазір Алматыда немерелеріммен. Иә, немерелеріммен. Өзің мамаң? Иә, менің. Ата-енең? Ата-енем тоже күтіп жатыр, иә. Қуанып жатыр. Иә. Бағатын адамдар көп. Бұл қуанышты сәтті бөліспек болып, аңсаған бірден анасына хабарласқысы келді. Анашым деп жаз қойыпсың. Мен жолда иә, интернет қоспады. Барып тұр ма, гудок? Иә. Ой, балам, привет. Сәлем, шығаңыз ғой, денсаулығыңыз ғой. Хорошо. Мы на улице гуляем. Когда зайдем, потом позвоним, ладно? Ақмарал апа, қалыңыз қалай? Жағдайыңыз қалай? Хорошо, хорошо. Мен сізге бір нәрсе көрсеткім келіп тұр қазір. Қараңыз.
Жүрек қағысын да тыңдадық. Классно, молодцы, Жансерик. Не, ана, екі аяғы, бес саусағы бәрін көрдік бүгін. Ой, я сейчас заскриню, потом буду разглядывать. Қазір сізге жібереміз телефондан. Жақсы, Ақмарал апа, шын жүректен құттықтаймыз. Бірінші күн есіңізде шығар. Бірінші күні бәріміз уайымдадық осы жерде. Міне енді бүгін қоштасып жатырмыз. Былайша айтқанда енді Павлодарға барып учетқа тұрады. Құдай қаласа, 7-8 айдан кейін немерелі боласыз. Сіздерге рахмет, рахмет, что есть такая программа, что есть такая возможность у молодых, ну и не у молодых, у женщин, у семей, что есть такая программа. Вам спасибо большое, огромное человеческое. Рахмет, сіздерге. Бәріктер, все, кто к вам обращается, чтобы у всех все получалось. Рахмет, сізге. Рахмет, Ақмарал хан, жыламаймыз. Қуаныштың көз жасы, мен түсінем. Поздравляю. Серик, молодец. Жақсы, сау болыңыз, Ақмарал апа. Аман болыңыз. Аға. Ал жақсы, қоштасамыз сіздермен. Қимай, қимай. Бәрекелді сізге. Уайымдап. Жақсы. Рахмет сізге. Жақсы. Мама, папаға сәлем айтыңдар. Ал бұл шынмен күтпеген кездесу еді. Айнаш осыдан бірнеше жыл бұрын қандай жағдайда алдымызға келгенін өткен бағдарламамыздың бірінде айтқан едік. Мен өте риза болатыным, бұл кісіге біледі ғой, мен еш нәрсемен шаруам жоқ. Келемін, дәрігерлердің айтқанын істеймін, кетемін, сұрақ та қоймаймын. Қазір ішіге жатты, сіз жата саламын дейді. Үшіншісіне? Иә, Алла мақтасын. Әуелі Алла екі жас кісінің арқасы. Ол рас, енді рас, рас. Дайынсыз бар ғой эмбрион? Қазір иә, қазір біз уже матканың дайындығын бастадық. Бүгін өзімен қарап, мүмкін қай күні салатынымызды анықтаймыз. Осында қаласыз? Иә, Алла мақтасын. Иә, жігітіңіз спокойно жіберді ме? Ой, ол дегенін тек айтса болды ғой, звонок. Звондадың ба, бүйттің ба, сүйттің ба? Поддерживает ол кісі. Иә. Бағанан бері 10 рет. Білемін ғой мен ол кісінің мінезін, көрдім ғой қанша рет. Бірінші кезде болды. Шамалы, но мүмкін сенім болмаған шығар. Әртүрлі ой болады ғой. Бұл саланың төңірегінде әңгіме көп болғаннан кейін. Оның үстіне имам ғой ол кісі. Қазір, иә, қазір имам. Көзқарасы экоға ол кісінің жалпы. Осы өткенде медресеге оқуға бәріне барғанда сұрапты, осы сөзді қатты талқыладым дейді, рұқсат болады, егер де жасап жатқан адам мойнына алып, мынау ауыспайды деген нәрселер болса, эмбриондар болады ғой басқан. Сондай сол ауысады деген мен жоқ, соны айтамын, сол мына жасап жатқан адамда дәрігерлер де айтып жатыр, ақ нелер, егер де ауыстырмаймын дегенде өзінің мойнына енді алады ғой ол кісілер, енді ол кісі қатты қадағалайды ғой, ол кісі жауапты нәрсе ғой өмір ғой. Сондықтан сол себепті сіз сол кісіге сеніп тұрсаңыз баруға болады дейді. Егер де сізде мына жерде бәрібір де бір күдік болса, сенбеймін мүмкін деп, мен бірінші жолдастар ата анам ата енем жібермеді ғой, басқа болып кетеді, бүйтеді бүйтеді, ол біздің қамымыз болмайды деген 15 жыл соғыс бақыт жеңе алмадым ғой. А мына кісілер ондай емес, и жаңа да менде мына кісіде сенім бар, менің өзімде сенім бар. Сәттілік сіздерге, бізде осылай болады, кешіріңдерші қыздар, бізде аяқ асты осындай сұхбат болып кетеді, сондықтан микрофондарды аламын, міне рұқсат етті барлықтарыңызға көруге. Жобадағы жұмбақ пациенттеріміз үшін де бүгін маңызды күн. Бүгін біздің пациентімізде трансвагинальный пункция әдісі болды. Ол үшін арнайы инемен іш жағынан кіріп, өсірген, осы 10 күн өсірген фолликулдарымызды жидкісін сорып аламыз. Сол фолликулярный жидкістейміз, орысша айтқанда, эмбриологтарға береміз. Сол фолликулярный жидкістен яйцеклетканы қарайды, неше шыққанын. Бұл отбасындағы жағдай күрделі. Отанасының аналық безі өте аз болса, отағасына обструктивті азоспермия диагнозы қойылған. Операцияның ерекшелігі бұл жерде жаңа бізде азоспермия дейді ғой. Каналдардың бітеліп қалу белгілері бар. Науқас 46 жаста. Соған бүгін микромез операциясы жасалайын деп жатыр. Ұрық шығаратын түтікшеден сұйықтықты алып, сол жерден ұрықты алып, жаңа кеншегін ұрығымен ұрықтандырып, эко арқылы құдай қаласа положительный эффект дейді ғой, күтеміз жүктілікті. Қыз келіншектерде проблемалар шығып жатса, оны енді біздің менталитет бойынша ол жеңіл қабылданады да,
Ал ер азаматтан проблема болса, біз ол енді ашық көрсете алмаймыз. Адамдар не дейді, үй алады, сондықтан енді кішігірім осы информациямен жүре береміз. Қазіргі уақытта ана бедеулік әйел жағынан, ер жағынан пайыз сайынан бірдей келе жатыр. Иә, қазіргі заманауи медицина үшін алынбайтын қамал жоқ. Пациенттеріне ата-ана болу бақытын сыйлауды мақсат еткен дәрігерлер қандай тәуекелге болсын баруға дайын. Ақ халаттылардың қолы жеңіл болсын дейміз.